Еліміздегі кәсіпкерлікті реттеу бойынша заң жобасы пысықталып жатыр. Онда 300-ден астам түзетулер енгізу көзделген. Құжатты бүгін ұлттық экономика вице-министрі Тимур Жақсылықов таныстырды. Оның айтуынша ұсынылған заң жобасы екі тармақтан тұрады. Біріншісі кәсіпкерлікті реттеу және бақылау бойынша болса, екіншісі бизнесті жетілдіруді көздейді. Здесь будет у всех. Мұнда әркім өз міндеттерін нақты түсінеді. Нәтижесінде тұтынушылар тауарлар мен қызметтердің ең жақсы сапасына ие болады. Біз осы заң жобасымен бақылауды төмендетпейміз, оны реттейміз, ретке келтіреміз. Алайда депутат Бақытжан Базарбек вице-министрдің ұсыныстарымен келіспеді. Оның айтуынша, заң жобасында ешқандай нақты өзгеріс қарастырылмаған. Ол жауаптыны жиынға ат үсті келген деп сын қалды. Мынау бизнес аясында, мына заң жоба аясында қандай өзгерістер енгізу жоспарланған, айта алмай тұр. Мен соңғыдан да мен ашығын айттым бұл жерде. Мынау жай ғана ақ қағазда бір әріптер тұр, болды. Егер мынау заң жобаға бір баға бер десе, мен екі деген баға беретін едім.